Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Алмат Хамид, Сурда Дұрмада, Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. 2021 коронавируспен бір жола арылу жылы болуға тиіс. Бүгін президент елдегі эпидемиологиялық ахуалға байланысты кеңес өткізді. Талдықорғанда тұңғыш рет несеп жыныс жүйесінде туа бітті ақауы бар шақалаққа ота жасалды. Әзірге Еуропа дәрігерлері ғана тәуекелге барған операцияны облыстық көпсалалы балалар ауруханасының мамандары іске асырды. Мақсат – қазақи жылқылардың төзімділігін насихаттау. Сарқандық бір топ азамат салтатпен ұзақ сапарға шықты. 10 күнде 1,5 шақырымды еңсеріп Семейге барып қайтпақшы. Жаппай вакцинациялау амандық кепілі. Бүгін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев ел жұртты екпе туралы бос қауесеттерден аулақ болуға шақырды. Эпидемиологиялық ахуалға байланысты кеңес өткізіп, нақты нұсқау тапсырмалар берді. Тоқетері бір, 2021 жыл пандемиямен күрестегі түбегейлі бетбұрыс және коронавирустан бір жола арылу жылы болуы тиіс. Президент жиын өткізді, нақты айтты. Халқымыздың денсаулығы мен материалдық игілігі жаппай вакциналаудың табысты өтуіне байланысты. Ел азаматтарын алып қашпа сөздерге сенбей, егуге ерекше мән беруге шақырды. Тұжырымынша, вакциналау үрдісі мардымсыз. Салдарынан ұлт саулығы қауіпсіздігі төмендеді. Науқастар көбейді. Өлім жітім тағы белең алды. Пандемияның созылуы түптеп келгенде экономиканы ақсатты. Бизнес табыстан айырылды, бюджет салықтан қағылды. Ұлттық байлық төмендеді. Осыған байланысты президент денсаулық сақтау министрін сөкті. Алексей Сойға сәуірде жағдайды жақсартуға тапсырма берді. Олай болмағанда кадрлық жаңа шешім қабылданатынын ескертті. Азаматтарымыз және бизнес өкілдері індеттен әбден қалып, соның салдарынан сақтық шараларына салғырт қарай бастады. Бұл әрине жағдайды одан бетер ұшықтыруда. Дегенмен көптеген сарапшылардың айтуынша 2021 жылы жалпы ахуал жақсарып, қайта өсім болып, пандемиядан кейін азаматтардың тұрмыс сапасының артуына мүмкіндіктер бар. Елдегі корона хаусты реттеудің тиімді тетігі мониторинг топтары президент жұмысын жандандыруды талап етті. Шектеулердің орындалмауы шиеленіске себеп екенін атады. Арнайы топтар бір мекемелерді үнемі тексерсе, енді біреулеріне мүлдем бас сұқпайтынын сынады. Осы орайда мемлекет басшысы прокуратура жанынан рейд кезіндегі заң бұзушылықтарға шағым жасауға болатын кол орталықтар жұмыс істеуі тиістігін баса айтты. Үкімет жанындағы ведомствоаралық комиссияға әкімдермен бірге мониторинг топтары жұмысын ретке келтіруді тапсырды. Қорыта келе айтарым, азаматтарымызды екпе мәселесіне жау кешілікпен қарап, түрлі қауесеттерден аулақ болуға шақырамын. Біз ең алдымен нәрсені түсінуіміз керек. Халқымыздың денсаулығы мен материалдық игілігі жаппай вакцинациялауды табысты өткізуімізге байланысты. Биыл қастерлі тәуелсіздігімізге 30 жыл. Бұл жыл пандемиямен күресігі түбегейлі бетбұрыстың және коронавирустан бір жола арылудың жылы. Президент пәрмені, билік дәрмені. Онлайн жиын соңы әкімдік кеңесіне ұласты. Амандық Баталып аудан қала әкімдерімен аймақтағы эпидахуалды саралады. Бүгінгі таңда Алматы облысында 13,967 жағдай тіркелген. 15 мыңы симптомды түрді. Соңғы тәулікте 220 коронавирус жұқпасы тіркелген. Оның 181-і симптомды түрде. Яғни симптомды түрдегі аурулар көбейіп келе жатыр. Алматы облысында қатаңдату шаралары енген 27 наурыздан бастап және 1 сәуірден бастап бізде жексенбі күндердегі локдаундар енгізілген. Ол жерде қоғамдық тамақтану жерлері және сауда саттық жерлер жұмысын тоқтата тұрады. 11 мың адам вакцинация өткен. Алматы облысында республика бойынша 3 штам анықталды. Ол британский штам дейді, сонгейін бразильский и южноафриканский штам. Британдық штамы ең жұқпалы. Облыс бойынша бізде 391 мобильдік бригада жұмыс істеп жатыр. 16 дәрілер бар. Ол 2 айдық запаспен бар.
бәрі стационарда, поликлиникаларда, дәрілерде, жерде бар. Облыс әкімі жауаптыларға нақты нұсқау берді. Жер-жерден корона індеттен сақтану шараларын күшейту шарт. Мониторинг топтары жұмыстарын ұдайы әрі шынайы атқаруы керек. Шағын және орта кәсіпкерліктің, бизнес қауымдастықтың корона қауіпсіздікке әлеуметтік жауапкершілігін арттыру, әрі пандемиядан жапа шекпеуіне алғы шарттар қабылдау. Басты тапсырманың бірі екпе үрдісін жеделдету, жеткізілер вакциналарды сапалы сақтауды қамтамасыз ету. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы өзі үлкен жиын өткізді, мынау коронавирус туралы. Алматы облысы қазіргі кезде коронавирус өсу 1%-ке жетті. Өткен суткада 220 жағдай тіркелді. Облыс қызыл аймаққа кірді. Сол үшін біз бәріміз керекті шараларды қолдауымыз керек. Меруерт Қыдырбайқызы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Саулық сақтықта, сақтанғанды сақтайды. Белгілі журналист Гүлжан Тұрсын ел жұртты әлеуметтік жауапкершілікке шақырды. Әр азамат өзінің ғана емес, өзінің де денсаулығы үшін жауапты. Қауіпсіздік шараларын жаппай орындамайынша корона індетті тоқтату мүмкін емес дейді ол. Вирус тұзағынан әрең шыққан ол, бұл жүрек күле қарайтын жай емес деп ескертеді. Гүлжан Тұрсын пандемия кезінде індеттің ошағында жүріп, халықты ұдайы ақпараттандырған тілшілердің бірі. Ол облыстық Жетісу газетіндегі медицина бөліміне жауапты. Індет басталғалы күні-түні блокбекеттерге барып, репортаж жазды. Бір сәт қолынан қаламы түспет. Қызмет бабымен шапқылап жүріп, аты жаман дертті өзі де жұқтырды. Мен таңертең больницаға барған кезде, бұл кісіні қайда жатқызамыз, палаталардың бәрі толып қой деді. Сосын врач тұрды, 0-ші палатаға апарыңыздар деді. Мен селке тағылып, 0-ші палата деген атағандай жаман, 0 деген сөздің өзі жоқ деген сөз ғой, мен осы жерден жоқ болып шығам ба деп сондай арамсылмыз ғой қазақ. Бірден сондай жаман ой келді ойыма. Сөйтсем больницада палата қалмағандықтан бір бұрыштан жаңадан палата жасаған екен, өздері төсектер қойып, есік қойып, сөйтіп жаңадан палата жасаған екен. Сол жерде бірақ орын бос тұр екен, соған барып мен жаттым. Ауру бірден асқынды. Ақхалаттыларға алғысы зор. Арпалысып, аман алып қалды. Ауруханадан шыға сала бірден тіршілік-тіршілікке қайта кірісіп кетіпті. Осы сын сағаттағы маңдай тері елеусіз қалмады. Қайсарлықтың үлгісін көрсеткен журналистік ерлігі мен еңбегі бағаланып, мемлекеттік награда халық алғысы медаліне ие болды. Халық алғысы деген сол кездегі еңбегім үшін. Енді мен газетте өзім медицинаға жауапты болғандықтан, ол менің өмірім. Ол менің күндегі тыныс тіршілігім, күнде мақала жазу барысында мен сол дәрігерлермен кеңесіп, солардың ойын, солардың пікірін халыққа жеткізуге, сақтандыруға тырысып отырамын. Екінші рет Алла Тағала маған ғұмыр беретін болса, мен ойланбастан осы мамандықты таңдар едім. Мен бұл журналистика деген мамандықты патшаның тағына дайыр бастамаймын. Гүлжан Тұрсынның айтуынша аурудан құлантаза айыққанымен салдары әлі де бар. Бойында бүгінге дейін әлсіздік, тыныс алудың жиі қиында осында белгілері қалыпты. Суық тию сияқты ауруларды жұқтырып алуда жиілепті. Десе де тыным таппай еңбектеніп келеді. Қазір кітап жазуды қолға алған, жанымның саясы деп аталады. Өмір өрнектері жайлы әңгіме жинағы жуырда жарық көрмек. Біз негізінен ауырмаудың жолын іздеуіміз керек қой. Бұл ағзаға бір түскен дерттің шығуы қиын. Сондықтан да мына көпшілік баратын жерге көп бармай, той думанда азайтып, тәртіпті сақтап, маска киіп, дұрыс тамақтанып, осылай сақтануымыз керек деп ойлаймын. Гүлжан Тұрсын бақ саласына 35 жылын арнапты. Ғасырлық тарихы бар, Жетісу газетіндегі өзіндік орны бар. Ардагер журналист, жазбалары ел аузында. Сүйіп оқыр, оқырманы да көп. Жуырда туған жері еңбегіне орай Ақсу ауданының құрметті азаматы атағын берді. Мерейі тағы бір мәрте таси түсті. Бұл марапаты бүгінге дейінгілерінің ең құнсы дейді тілші. Ал амандық берсе, ел үшін еңбек ете бермек. Бұл енді туған жердің құрметі, туған елдің құрметі. Өзімнің ата бабамның еңбегі сіңген, ата бабамның табанының ізі қалған жердің құрметі мен үшін ең жоғары, ең бағалысы. Ақсу ауданының құрметті азаматын осы бір ай бұрын ғана берді. Әлі де халыққа еңбек ете беремін. Айнин Ақдайберген, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы.
Жетсулық шаруалар көктемгі егіске тас түйін дайын. Олары дәнді, астық және техникалық дақылдар тұқымын алып келіп, қажетті техникаларды сақадай сай ұстап отыр. Ауарайы қолайсығына дихандар жұмысқа кірес алмай отыр. Бірақ олары бұл жауын шашын, бұл өнім алуға септесет дейді. Айдын Дүйсенбінов Ескелді ауданындағы ірі шаруа иесі. 1000 гектар жері бар. Алқабына соя, жүгері, күздік және жаздық дәнді дақылдармен қант қызылшасын себет. Шаруа көктемгі егіс науқанына дайын. Жер жыртатын топырақты ұғалдандыратын және тұқым себетін 40 шақты техникасын сайлап қойған. Оның 15-ін мемлекет қолдауымен алған. Биылдан біз қант қызылшасын бір 50 гектарға көтеріп отырмыз. 2020 жылы біз 300 гектар қант қылша егеді, биыл 350 қант қылша егінде отырмыз. Тұқымын СПК жетудан уже алып отырмыз. Тұқымды біз Германиядан заказ беріп тұрмыз. Фирма КВС-тан бердік. Гибридный тұқымдарды, жасы тұқымдарды алдық. Минеральный удобрениені бәрін біз уже жалпы алып, складқа бәрін таптап отырмыз. Кеше соңғы КамАЗ-дар келіп жатыр. Содар бәрі субсидируется, үкіметке де рахмет, бәрі субсидия, минеральный удобренияға субсидия беріп жатыр. Ескелді ауданында 2000-ға жуық шаруа бар. Биыл 25300 гектар алқапқа ауыл шаруашылық дақылдарын себу жоспарланған. Осы ретте аумақтық диқандар техникаларын түгендеп толық қамданды. Мұнан бөлек олар жанар жағармайларын жеңілдікпен алып жатыр. Енді үкімет тарапынан жаңағы көктемгі дала жұмыстарына арзандатылған 1650 тонна жанар жағармай шаруа қожалықтарға бөлініп отыр. 168 теңгеден олды үлкен көмек. Бүгінгі таңға жаңағы минеральный тыңайтқыштарға да субсидиялар бөлініп отыр. Қазір бүгінгі таңға шаруа қожалықтарымыз сол келісім шартқа отырып, жаңағы тыңайтқыштарына алатын жұмыстарын жүргізіп отыр. Осымен бәрімен бірге қатар. Сапалы әрі мол өнім алудың маңызды тетігінің бірі ауыл шаруашылық техникасы. Сондықтан бұл мәселеге үкімет аса мән беріп отыр. Шаруалардың жұмысын жеңілдетуге барынша қолдау танытуда. Мәселен, былтыр жетісулық диқандар мемлекет қолдауымен 1000-ға жуық техника сатып алған. Құрылғылар жаңарып, істер ілгерілді. Бұл өңірдегі жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы көмегімен іске асты. Жалпы биыл облыстағы көктемгі егіс науқанына 28000 техника сақадай сай дейді мамандар. Дала жұмыстарына қатысатын техникалардың барлығы 97%-ға дайын. Күнделікті мониторинг жүргізіледі. Лизингтік бағдарламалар бар. Лизингтік үстемақысы 10%-ға субсидияланады. Одан бөлек инвестициялық субсидия алынған техниканың 25%-ын қайтару арқылы. Облысымызда одан бөлек сервистік дайындау орталықтары құрылуы барысында ол жақта арзан бағамен жаңағы лизингтің үстемақысы төмен болады. Ауыл шаруашылығы техникаларын жаңарту бойынша осындай облысымызда іс-шаралар жүргізілуде. Республикадан облысқа көктемгі дала жұмысына 16000 тоннаға жуық отын жағармай бөлінген. Қазір шаруа иелеріне қажетті көлем беріліп жатыр. Айта кетейік, өңірде көктемгі егіс науқаны ауа райына байланысты тоқтап тұр. Мұның да бір қайыры бар, дейді егіншілер. Ылғал көп болғандықтан жер құнарлығы артады. Сондықтан биыл диқандар мол өнім алуға ниетті. Жалпы осы жылы облыста 970 гектар алқапқа ауыл шаруашылық дақылын себу жоспарланған. Мадина Берікқызы, Мәди Байбосынов, Абылай Құттықбай, жетісу телеарнасы. Бүгіннен бастап қазақстандықтар үшін бірқатар заңға өзгерістер енгізілді. Түрлі сала бойынша 12 заң күшіне енді. Бұл өзгерістер мемлекеттік қызмет көрсету, мәдениет және спорт, әскери салаға қатысты. Өзге де салаларда қандай жаңартулар барын келесі сюжеттен көрейік. Заң күшіне енді. 2021 жылдың 1 сәуірінен бастап зейнетақы төлемдерін есептеу жаңа әдіспен жүргізіледі. Яғни бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан төленетін ай сайынғы зейнетақы төлемінің мөлшері жылдық соманың 12-ден 1 бөлігі ретінде айқындалды. Енді ай сайынғы зейнетақы ең төменгі күнкөріс деңгейінің 70%-нан кем емес мөлшерде беріледі. Бұрын 54%-дан кем болмауы керек еді. Төлемдерді есептеудегі өзгерістер бұрыннан зейнеттегі адамдардың зейнетақысына әсер етпейді. 2021 жылы олар бірыңға жинақтаушы зейнетақы қорынан ескі әдіс бойынша есептелген төлемдерді ала береді. Бірақ олар үшінде индекстеу қарастырылған. 2022 жылдан бастап олардың зейнетақы төлемдері 5% артады.
Енді бейрезидент банк филиалының қызметін ерікті түрде тоқтатуға рұқсат берілді. Сондай-ақ резидент емес банк қызметі тоқтаған жағдайда жеке тұлғаларға депозиттерді қайтару қағидалары бекітілді. Және азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы бірыңғай байланыс орталығы болып белгіленді. Жеке нотариус, жеке сот орындаушысы, адвокат, кәсіпқой медиаторлар үшін де заңда өзгеріс бар. 2021 жылдың 1 сәуірінен бастап адвокат, частный нотариус дейміз, жекеленген сот орындаушылары азаматтық құқық айналымын жасаған уақытында, егер айналымы 1000 айлық есеп көрсеткіштен асқан жағдайда электрондық счет фактура сатып алушы тұтынушыларға жазуы қажет. Елде көлеңкелі экономиканың үлесін төмендету мақсатында үкімет түрлі шешімдер қабылдап жатыр. Мәселен, сауданы сандық жүйе арқылы бақылауға кірісті. Енді барлық темекі өнімдері таңбаланған түрде ғана сатылуы тиіс. Таңбалауға жататын тауарлардың тізбесін айқындау туралы біздің үкіметіміздің 568-ші қаулысына сәйкес 1 қазаннан бастап фильтрлі темекілер таңбалануға жатады. Ал осы ағымдағы жылдың 1 сәуірінен бастап басқа да темекі өнімдері таңбалануы қажет. Ол стиктар, сигаралар, сигарилы, және кальян табактары, тағы да басқалары. Осы заңның аясында темекі өнімдерінің айналымымен айналысатын салық төлеушілер өздеріне 2D сканерлерін орнату қажет, немесе нақты сауда мобильдік қосымшасы арқылы жүзеге асыруға болады. Ескерте кетейік, нақты сауда мобильді қосымшасы тегін. Заңда мәдениет пен спорт саласына қатысты да өзгерістер бар. Енді өткізілетін іс-шараның 6 түрлі критерийіне назар аударылады. Мәдени шара билеттері сатылымда қағаз, термо және электронды билет түрінде сатылады. Яғни іс-шараларға QR және штрих-код арқылы да кіруге болады. Мәдениеттен өзге ветеринария саласында да мемлекеттік қызмет 10 сәуірден бастап сандық жүйеге енеді. Қазақстан Республикасының Ауыл шаруашылығы министрлігінің ветеринария саласындағы лицензия беру туралы қағидаларына өзгерістер енгізілді. Сонымен қатар лицензияны беру, қайта рәсімдеу процестері қалып отыр. Ендігі уақытта дубликат беру, яғни лицензияның телнұсқасын беру алып тасталды. Яғни бұрынғы алынған лицензиялар электрондық форматқа көшіп отырып, ол электронды түрде ғана берілетін болады. Тағы ауыл шаруашылығы саласында жануарларды асылдандыру үшін біріздендіруге қатысты келісім ратификацияланды. Сондай-ақ шетелден көшіп келушілер мен елде уақытша болатын азаматтарға инвесторлық визаны беруге қатысты да өзгерістер енді. Сәуірдегі жаңа заңда әскерилер демалысына қатысты жаңару бар. Енді олардың демалысына қосымша 10 тәулік демалыс беріледі. Меруерт Қыдырбайқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Облыстық көпсалалы балалар ауруханасында алғаш рет несеп жыныс жүйесінде туа бітті ақауы бар шақалаққа ота жасалды. Бұл педиатриялық урологиядағы ең ауыр туа біткен ақаулардың бірі саналатын. Аталған диагнозбен туған балаларға тек 1 жастан асқанда ғана операция жасауға рұқсат етіледі. Қиында күрделі отаны көпсалалы балалар ауруханасының тәжірибелі дәрігерлері жасап шықты. Айта кету керек, аталмыш операция бұған дейін Ұлыбритания, ақш сербия және израиль мемлекеттерінде жасалып келген. Баланың жағдайы қанағаттанарлық, үйге шығаруға дайындалып жатыр. Енді балаға тағы екінші кезең отаның екінші кезеңі жоспарлануда. Оны кішкене өскеннен кейін 1-2 жас шамасында жасаймыз. Ұлттық бірыңғай тестілеу жаңа форматқа өтті. Елімізде енді мектеп түлектері жоғарғы оқу орындарына оқуға түсуге емтихандарын электрондық түрде тапсырады. Талап бойынша әр оқушы бейнебақылау жүйесі орнатылған жеке компьютер беріледі. Сол арқылы талапкер белгіленген уақыт ішінде сұрақтарға жауап беріп үлгеруі қажет. Бұрынғы 3 сағаттық сынақтың басты айырмашылығы, мұнан тест қорытындысы дұрыс бұрыстығы бірден шығарылады. Сондай-ақ жауап парағын бояуға уақыт жұмсамайды. Емтиханды өткізуге барлығы 4 сағат бөлінген. Бір айта кетерлігі, тестілеу күнін оқушылардың өздері таңдай алады. Ол үшін алдын ала өтініш беру керек. Өңірдегі эпидемиологиялық жағдайға байланысты жалпы емтихандар сәуір айының ортасында басталады деп жоспарланған. Әзірге оқушылар арнайы тестілеу пункттерінде ақылы оқуға тест тапсырады. Республика бойынша барлығы 51 пункт орнатылған.
Біздің облыста 17 мыңнан астам мектеп бітіруші түлек бар. Оның болжам бойынша 14 мыңнан астамы ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысады деп күтілуде. Былтырғы жылының өзінде 16 ұлттық бірыңғай тестілеуді өткізу пункті болса, биылғы жылғы ондай өткізу пункті 5-еу ғана, ол Талдықорған қаласында, Ақсу ауданында, Панфилов ауданында, Қарасай ауданында және Еңбекші Қазақ ауданында. Сарқан ауданының бір топ азаматы еліміздің шығысына қарай салт атпен сапарға шықты. Олар 10 күн ішінде Семей қаласына барып, кері қайтуды жоспарлап отыр. Басты қағидат, 1,5 шақырымға созылған жолда атпен және оған мінген адам ауыспауы тиіс. Мұндағы мақсат жетісулық қазақи жылқылардың шыдамдылығын көрсету. Халық арасында батыр бабаларымыздың рухты ұрпағы бар екендігін дәлелдеу. Салт аттылар сапарының ұйымдастырушысы әрі ұжым жетекшісі Маман Ержанов. Жетісу өңіріне белгілі атбегі бұл шараға қыс бойы дайындалған. Сарқан ауданындағы ең шыдамды қолтума жылқының біріне ер салыпты. Кезінде Алтай мен Атырау арасында белі талмаған арғымақ мініп, ел қорғаған батырлар рухын бүгінгі жас ұрпаққа жеткізу парзым дейді ол. Біздің қазақтың ең бір өзіне керек дүниесі бұл жылқы. Жылқы мен қазақ ергізуім дейміз, сонымен қазақтың жылқысын насихаттау болып, насихаттайық деп шештік. Соның ішінде мынау өзіміздің қазы таза қазақи жылқыларды. Сырттан келген мынау ағылшын жылқылар бар, араб жылқылар бар. Соған байланысты бұл аттарында өзіндік бір құндылықтар барлығын, өзіндік бір бізге қоғамға пайдасы бар екен насихаттау. Таңқылаң бергенде акция қатысушылар аудандық орталық мешіт алдына жиналды. Осы жерден алыс жолға аттануды жөн көріпті. Бұл да тегін емес, өйткені атқа міну мәдениеті мен ұлттық спортты дәріптеуге арналған шараны бірінші болып жергілікті дін өкілдері қолдаған. Қазіргі виртуалды заманда адамдар басқа жақтарға еліктеп жатқан кезде біздің өзіміздің ұлттық төл құндылықтарымыз, біздің ат спорты, біздің ат үстінде жүріп қазақтардың кешегі біздің ұлан байтақ жерімізді ақ білектің күшімен, ақ найзаның күшімен ата бабамыз қалай қорғап қалған болса, бүгінгі сол аталардың, бабаларымыздың жалғасын қуған біздің азаматтарымыз, ел қорғайтын жаңағы ұлттық рухты көтеретін азаматтарымызда бір осындай іс-шараны насихаттап бүгін міне осы таң сәріден Алла қаласа жолға шығып отыр. Сапарға шыққан топ мүшелері жергілікті атбегілерден құралған. Олар күніне 130-140 шақырым жол жүріп, алға қойылған жоспарды уақытында аяқтауды көздеп отыр. Республикалық тасжолдан ауытқымай, Аягөз, Жарма сияқты шығыстағы ірі елді мекендердің орталық көшелерін басып өтіп, Семейге жетпек. Елдің рухын ояндыру шамамыз жеткенше. Осы Жетісу өңірінен шыққаннан кейін, Жетісу өңірінде туып өсіп жатқан азаматтардың жаңағы несін, өзінің ұлтшылдығын, өзінің жаңағы отанға деген сүйіспеншілігін насихаттау болып табылады. Қазақстан қай отаны, мемлекетім, елім жерім дейміз. Соның ішінде Жетісу енді біздің өзіміздің бесігіміз, алтын бесігіміз, тұрған жеріміз. Соны насихаттау. Маман Ержанов бастаған салт атты саяхатшылар Сарқан қаласына сәуірдің 11 күні қайтып оралуды мақсат етіп отыр. Жоспар ойдағыдай болып, сынақтан сүрінбей өтсе, келесі кезекте Нұрсұлтан қаласы тұр. Жарқын Нұрланұлы, Ержан Дүйсенов, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осы болды. Хабарды алшайық, сау болыңыздар.